Ассаламу алейкум, алашырты, қайырлы күн, құрметті семейліктер. Семей телеарнасының тікелей эфирінде «Сәлем Семей» бағдарламасы. Біз талшын әріптесіміз екеміз «Сәлем Семей» бағдарламасын бастаймыз. Арнамызға жаңа қосылған көрермендерге қайырлы күн дейміз. Бүгін сәрсенбі, күндеріңіз сәтті өтсін. Да, мы говорим доброе утро всем, кто присоединился на нашу программу «Сәлем Семей», утренняя развлекательная программа, и, как всегда, мы в ней проводим 3 часа, то есть 2 часа беседы с гостями, и 3-й час у нас час удач. Ну, а для начала нашей программы, нашей беседы, давайте обратим внимание на прогноз погоды, а далее уже продолжим. 30-й қыркүйекке арналған ауа райы болжамы. Қарауылда күн бұлтты, күндіз плюс 11, түнде плюс 2. Абралда күн бұлтты, күндіз плюс 9, түнде 2 градус нөлден жоғары. Бесқарағайда жаңбыр жауы ықтимал, күндіз плюс 10, түнде плюс 3 градус. Бородулихада жаңбыр, күндіз плюс 9, түнде 3 градус нөлден жоғары. Қалатауда жаңбыр, күндіз плюс 13, түнде плюс 4 градус. Көкпектіде жаңбыр жауы мүмкін, күндіз плюс 12, түнде 3 градус жылы болады. Жарда күн бұлтты, күндіз плюс 13, түнде плюс 4 градус. Ақсуатта күн бұлтты, күндіз плюс 11, түнде плюс 3. Аягөзде күн бұлтты, күндіз плюс 12, түнде плюс 2 градус. Курчатовта жаңбыр жауы ықтимал, күндіз плюс 11, түнде плюс 6. Өскеменде жаңбыр, күндіз плюс 12, түнде плюс 4 градус. Семейде күн ашық, күндіз плюс 9, түнде 0 градус. Міне, құрметті көрермендер, бүгінгі арналған ауа райы мәліметімен танысып болдыңыздар. Сонымен бізде қонақта бүгін Тусупов Серік Асаубаевич, Жас Қыран клубының, әскери патриоттық Жас Қыран клубының жетекшісі, және де Қожым Сейітова Аружан, Нығметова Аида, осы Жас Қыран клубының оқушылары. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Енді үлкен айбын 6-шы рет әскери патриоттық жастар жиыны өтіп жатқанын жақсы білеміз. Енді биыл бірінші рет, алғаш рет онлайн форматта, қазір жағдайға байланысты. Серік аға, қалай өтіп жатыр? Содан бастасақ. Енді биыл 6-шы рет республикалық айбын онлайн форматында айбын жастар жиыны өтуде. Оның биылғы жылдың ерекшеліктері басқа жылдарға қарағанда ол онлайн форматында қашықтан өтуде. Бұл программада жаңа 7 сайыстың 7 түрі кірген, барлық сайыстар жаңа онлайн форматында өтеді, бір ерекшеліктері. Және біз осы айбын 6-шы республикалық сайысына да Шығыс Қазақстан облысының намысын қорғап барып қалып отырмыз. Жас Қыран әскери патриоттық клубы, сондықтан бүгін таңда біздің балаларымыз дайын деп ойлаймыз. Өйткені 28-ден бастап оның ашылу салтанаты өтті онлайн форматта. Бүгін таңда кешегі күні бірінші сол сайыстың бірінші туры өтті. Енді келесі күндері екінші тур, үшінші тур ары қарай жалғаса береді. Сайыс қандай сайыстар? Енді бірінші сайыс кешегі күні ол интеллектуалды айбын дарын деген сайыс. Бұл да балалар жаңағы өзінің история Қазақстанның тарихы туралы, әскери тарихы туралы басқа да не бойынша сұрақтарға жауап беру керек болады. Және екінші дайын ол смарт сарбаз дейді, ол робототехника. Жаңағы әрбір баланың робот, қазір әскери техник бағыттағы роботтарды құрастыруын сайыс өтеді. Үшінші ол жаңағы бұйылғы тағы бір ерекшелігі челлендж сайысы, 1 минуттық челлендж сайысы болады. Бұл сайыста біз өзіміздің жаңа челлендж 1 минутта балалар түсіріп, соны жіберіп, елдердің дауыс беруіне байланысты жаңағы анықталады. Кімнің қандай челленджі жақсы неде түсірілгені. Үшінші дайын айбын жұлдызы деген сайыс бар. Ол сайыста біздің енді жаңағы тетрализм постановканы жасап жатырмыз. Бұл Абайдың өлеңіне сондай сайыс болады. Және 4-ші сайыс ол әскери спорттық сайыстар, онда тартылу, қыздарға жаңағы шалқадан жатып кеудені көтеру, автоматты жинау, тағы да қорғаныш костюмдерін киіп осындай сайыстар болады. 5-ші сайыс қазір биыл тағы қосып отыр, ол алғашқы саламатты жас сарбаз деген, алғашқы медициналық көмек кезінде қандай балалар
көрсетеді өзінің өнерлерін, көрсетеді қандай дәрежеде балалар көрсете алады екен. Міне осындай биылғы жарыстың сонда ерекшеліктері бар. Қыздар, сіздер қандай сайыс түрлеріне қатысасыздар? Қыздар арасында ол шалқадан жатып денені көтеру, яғни пресс, ол бір минутта. Және де біз автоматты уақытқа жинау. Және де бюрпи деген жаттығу бар, соны 2 минутта жасау. Нельзя озыка на вахтах акию. А вам не трудно, как вы справляетесь? Жо? Тарсужил сниз? Тайдалам. Тайдалам, сяхс, еринды. Ханча вахтусы, аскери патриот клуб, ты мужчесы в келесыздар? Төрт жылдай. Төрт жылдай. Біраз тәжірбе жинақтадыңыздар, енді түрлі жарыстарға қатысып жүрсіз. Аружан қазір Қазақстан чемпионаттарына қатысқан. Аружан өзінің. Қай сайыстарынан? Бұл қазір бізде болады да, жаңағы әскерленген кросс дейміз. Сол түрін және өзінің мергендігін байқатқан оқушы, осы Жасқыранның тәрбиеленушісі, Жасқыран клубының бүгінде өзінің сайысқа деген несі бар, бұл шығыс балалардың. Негізгі бір биылғы жылдың бір қиыншылықтары біз және қашықтан оқыту ғой. Сондықтан балалардың толық біз енді көптеген жинақтау қиын болды да, бірақ енді біз сол бұрынғы келе жатқан балаларымызды ақырындап тартып, осыларды өйін сондай дайындықпен келе жатырмыз. Бір кішкене қиыншылығы басқадай, біз өйіне жаңа айтып отыр ғой, бербей деген биыл қосылған. Бұл жалпы комплексті жаттығулар. 2 минут беріледі, балаға бұл жаңа шыдамдылыққа істелінеді. Тоқтаусыз істеу керек 2 минутта. Бұл өте екінің бірінің қолынан келмейтін нәрсе сияқты. Бірақ қыздар сонда жаттығып. Енді тағы бір ерекшеліктер биылғы сайыста. Биылғы сайыста барлық қатысушы істейді. Алдыңғы сайыстарда жаңа әрбір нәрсе, әрбір турдан бір-бір бала қатысатын болса, биылғы сайыста барлық турға бір бала қатысады. 15 бала ма, 5 қыз, осы 15-і де барлық жаттығуларды істейді. Бір ерекшеліктер соны. Қыздар, енді жалпы не үшін осы Жасқыран әскери патриоттық клубының мүшесі болдыңыздар. Көбінесе енді ер азаматтар болып жатады осындай клубтарда. Сіздер не үшін таңдадыңыздар деген? Ата-аналарыңыз қалай қарады? Ата-анамыз қарсы болған жоқ. Негізі өзіміз қызықты былай болған соң барып көрдік, көрейік дедік. Ары қарай сосын қызықтыр кетті, сосын былай тартып. Өзіңізге қайсысы ұнайды? Қайсы сайыс түрі ұнайды? Денені көтеру және ату. Автомат ату. Автоматтан ату. Мергендік дейсіз, бәрекелді. Мергендігі бар, Аружанның ол қалалық сайыстарда орын алған, көрсеткен оқушым. Ал сіз? Бұл осы Жасқыранға қатысқаным маған өте қатты ұнайды, себебі сен алдыға қарай талпыныс пайда болады. Мысалға сол денеден көтеру, пресс. Ең басында, мысалға менде келгенде 35 болса, мен оны ары қарай көтеріп, алдыға ұмтылыс пайда болды. Және де бұл өзімізге де пайдалы ғой, спортпен шұғылданған. Сондықтан да ата-анамыз да оны бізді қолдап, әрқашанда бізге қолдап көрсетіп тұрады. Расскажите, пожалуйста, как вы тренируете, допустим, мальчиков и вот девочек? Условия одинаковые вот для них? Нет. Есть ли какие-то ограничения? Условия бірдей, но нагрузка жаңағы, жаңағы күшілік әрқалай. Енді қыздардың организм мен ер балалардың организмін салыстыруға келмейді ғой. Сондықтан жаңа ұлдарға көбірек күш түсірсек, қыздарға жаңағы болады. Екінші ұлдар мен қыздардың жаңағы әрбір істейтін жаттығулардың түрлері де әрқалай. Мысалы ұлдарда жаңа тартылып, кермеге тартылып болса, қыздарда ол жаңағы пресс дейміз, шалқадан жатып кеудені көтеру. Осындай бір айырмашылықтар бар ұлдар мен қыздардың арасында. Жалпы қыздар қай жағынан бейім келеді, ұлдардың қай жағынан мықты? Енді қыздар көбінесе мынау ату дейміз ғой, өздеріңіз білесіздер. Жасқыранның клубының мерген қыздарын біз талай осы көрсеткен. Бұлар енді атуға, өйткені нәзік жандылар ғой, сондықтан атуға болсын. Енді екінші біз балалардың неге қызығушы? Бұл өздеріне болашақтарына керек нәрсе, екінші денсаулықтарына керек нәрсе. Біз бұларды сондай қатты нетпейміз. Ақырында бала өзінің жетістігіне көрсетеді. Егер тиянақты бір түрде өзінің несі болса, оған бала сол жетістікке жетеді. Біз соған үйретеміз.
балаларды. Тәртіптілікке үйретеміз. Бұл клубтың мақсаты, жаңа спорт қана емес, онда барлық ұйымшылдыққа, бірлесе татулыққа, жолдастыққа, өйткені бұлар жаңғыз емес, бәрі топ пен командамен дайындалғаннан кейін балалар бір-бірлерімен жаңағы байланыста олар. Ол да балаға үлкен әсер етеді деп ойлаймыз. Екінші, бұларды біз психологиялық жағынан дайындаймыз. Бала әрбір сайыста өзіне дайын болу үшін. Сондықтан бұл болашақ өздерінің өмірлеріне керек нәрселер. Сондықтан балалардың өзі кімнің өзі несі бар, ол балалар дайындалады. Сондықтан сонда ғана біз бұларға мақсат қоямыз. Сонда сіздер ғана нәтижеге жетесіздер. Ал жай қатысу емес бұнда. Өзіңнен бір нәтиже көрсету мақсатында алға мақсат қою керек. А вот со скольки лет вы принимаете детей в свой клуб? Есть ли какие-нибудь возрастные ограничения? Ограничения бар у нас. Республика көлемінде сайыстар 14-18 жас аралығында. А біз, сіздер білесіздер, жасарбас сыныбы 5-ші сыныптан құрылған. Олар 11 жастағы балалар. Сондықтан 11 жастағы балаларды ақырында біз әкелеміз. 14 жаста уже олар уже сайысқа дайын ретінде сайысқа қосамыз ғой. А биылғы өтетін айбын сайыстары ол 14 пен 18 жас аралығында өтеді. 11 сынып соң 11 18 жас аралығында. 18 жас аралығында өтеді. Сондықтан айырмашылықтар бар. Құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Біздің жанерке әріптесіміз дәл қазір Семейдегі ірі өнеркәсіп ошағында бірге сұхбаттасып көрсек. Да, не переключайтесь, оставайтесь с нами. Дәл қазір мен Семей шаһарының ірі зауыттарының бірі, яғни ДО Бас автобус құрастырушы зауытында тұрмын. Дәл қазір бояу процесі өтіп жатыр. Ары қарай қандай процестер болатындығы туралы дәл қазір білетін боламыз. Олай болса, менімен жүріңіздер. Енді бояу процесі өткеннен кейін дәл осы бөлімге келеді. Бұл жерде техникалық құрал-жабдықтармен жабдықталатын жер. Енді толығырақ таныстыратын осы жерде бас маман да бар екен. ДО Бас автобус құрастырушы зауытының техникалық бөлімінің бас инженері Бекзат Турашев. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бұл поста мотордың электропроводкасы орнатылады және салқындатқыш жүйелерін орнатады. Ішкі бөлімнің техникалық жұмыстары жүргізіледі. Өзіңіз байқап тұрғаныңыздай, электропроводка және дыбыс изоляцияның сумкасы орнатылады. Жалпы енді мына жерде өзіңіздің әріптестеріңіз жұмыс істеп жатыр екен, өздерінен сұрап көрсек, қайырлы таң, не істеп жатырсыз, қандай жұмыс атқарып жатырсыз? Қайырлы таң. Бұл жерде, бұл бөлімде ішкі жұмыстар атқарылады, оның ішінде сым құралдар орнатылады, шыны тазалағыштар орнатылады, дыбыс изоляциясы жабыстырылады. Осындай жалпы жұмыстар істелінеді негізі. Жақсы, рахмет, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Бұл автобустың бір ерекшелігі ол пандус себебі мүгедек жандарға өте ыңғайлы. Орындықтары жиналады. Осылай. Автобус почти дайын. Бояу бөлінен шыққан соң бәрі техникалық процестары уже орнатылды. Шам жарықтары орнатылып, және де еденге маты жайылып, орындықтар құрылыстырып, автобус заказчиктарға дайын. Енді құрметті телекөрермендер, өздеріңіз байқағандай, бұл бас зауытында күніне ғана екі автобус дайындалып шығарылады екен, оның өзі 45 күнде дайын болады, және де бір жылда 1200 данасы шығарылып өндіріледі. Соның өзінде бұл жерде 8 үлкен автобус, және де 16 газель түрі шығарылып дайындалады. Тек қана елімізге ғана емес, сондай-ақ ТМД елдерінің барлығына жеткізіледі екен. Қазақстанда жасалған деген брендті айқындап, отандық өнімді қолдауымыз керек. Сөз бергендеріңізге рахмет, кезек өздеріңізде. Жанерке әріптесімізге алғыс білдіреміз. Қаламыздағы ірі кәсіпорындардың жұмысымен таныстырып өтті. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырсақ, Серік аға, енді қарап отырсақ, жалпы жас қыран спорт клубы тек жастарға осы әскери спорт түрлерін үйренумен қатар емес, патриоттық тәрбие беруде үлкен рөл атқарып жатыр. Бұл жерде де үлкен үштік дейміз, мектеп, ата-ана, оқушы үлкен бір жұмыс атқарған сияқты, осы туралы айтып өтсеңіз. Өте дұрыс айтасыз. Жаңа айтып отырғаныңыздар, бұл
үштік деген атана, мектеп және біздің осы клуб барқылы тығыз байланыста жұмыс істейміз. Өйткені бізге атаналардың қолдауы өте керек. Және мектеп осы Жасқыран клубының базасын, жаңа Шәкәрматына көп бейінді гимназияның базасында орналасқан. Ол мектепті де жаңа үлкен рахметіміз айтқымыз келеді. Бізге материалдық база жасады. Бізге керек жағдайларымызды жасап отырған сол мектептің жаңа Жасқыран клубына. Өйткені ол солшылардың арқасында біз жетістікке жетіп отырмыз дейміз. Өйткені мектебіміз бізге материалдық базаны жасап берді, автоматымызды, басқа да жағдайлардың бәрін жасап отырады. Ал атана бізге жаңағы көмек ретінде. Бізде көптеген сайыстарымыз болған, өзіміздің қаражатымызбен барғанда. Республика көлемінде. Сол сай кезде біздегі ата-аналар өздерінің жаңағы көмектерін үлкен көрсетіп, қолдау тауып отыр. Екінші, біз бала келгенде бірінші ата-анамен тығыз қарым-қатынаста боламыз. Өйткені ата-ананың рұқсатынсыз баланы біз ол енді клубымызға қабылдай алмаймыз ғой. Сондықтан біз үш жақты келісімшарт сияқты болады. Ата-ана қарсы емес, баласын осындай неге жарысқа баруына және көмектесуіне, қолдау көрсетуге клубқа. И жаңа мектеп ұжымы бізге осындай материалдық көмек көрсетіп отыр. Соның арқасында біз ойлаймыз, осындай жетістікке жетеміз деп отырмыз. Қыздар, жалпы қандай сайыстарға қатыстыңыздар, қандай жарыстарға қатыстыңыздар, сол туралы айтып өтсеңіздер. Жарыстар ол қала немесе облыс немесе республика көлемдерінде болады. Әрине, ең басында біз қала көлеміндегі жарыстарға көп қатыстық, бірақ сол арқылы біз өзіміз тәжірибе жинадық. Одан кейін ақырында облыс және республика көлеміндегі де жарыстарға барып келдік. Вот бывали ли случаи, когда вот, допустим, приходили уже ребята в ваш клуб и добровольно уходили, не свыкаясь вот с трудностями, допустим, с условиями, да? Бывали такие случаи? Да, ондай болады жағдайлар. Өйткені біз баланың басында клубқа келеді, қызығушылық бар, бірақ кішкене жаңағы енді клубқа жаңа физикалық жаңа ауыртпашылық түскен кезде бала, өйткені ол психологиялық жағынан дайын емес болып шығады да, бала өзінің ол клубтан кететін жағдайлар болады бізде онда. Бала талпыныс керек, бірақ бала әлі ол неге нәрсеге дайын емес ол кезеңге. Сондықтан біз озықпен жұмыс істейміз. Ондай болды, жағдайлар болады. Жаңа айында да айтып отыр, айында республикада былтыр күзде барып келген Қазақстан клубына барған оқушымыз тоже республика. Аружан ол Қазақстан чемпионатында жаңа Боровайда өткен бұнда қатысқан оқушы. Сондықтан бұл балалар уже бар, көріп, ата-ана да бізге рахметін айтып жатыр. А, біз балаларымыз осындай сайыстарға барып жатыр. Жетістіктеріне қай ата-ана болса да мақтанады ғой. Сондықтан біз олар қуанса, біз де қуанып отырамыз. Ол біздің жұмысымыздың, біздің клубымыздың жұмысы көрінгеннің бір нәрсесі деп ойлаймын. К нам в беседу присоединился также ученик клуба Жасқыран Амир Дәулетқазы. Добрый день, расскажите, пожалуйста, о своих достижениях. Сәлеметсіздер ме? Менің өзім таныстыра кетсем, аты-жөнім Дәулетқазы Амир болады. Мен осы Жасқыран ұйымына 2017 жылы ең бірінші рет келген болатын. Сол жылы Алматы қаласына барып, жүлделі оқ атудан екінші орын алып, келесі жылдары көптеген жарыстарға қатысып, Серга Сойыштың арқасында көп жерді көрдік. Және де өзім Қазақстан чемпионатында Малтудан бірінші орын алғам. Көптеген республикалық байқауларда жеңімпаз атанғам. Малту спорт көреміз сіздің? Мына бізде бұл әскерленгеннің ішінде бір түрі бізде Малту дегенде айырмашылығы бар. Әскери плавание дейді, әскерленген жүзу дейді. Жүзу, иә. Бұнда балалар жай немен емес, бұлар үстіндегі киімдерімен, әскери киімдерімен жүзеді, арқасында автомат байланады, сонымен балалар жүзу өтеді. Ошылы қалай өттіре? Айырмашылығы жаңағы малтудың жаңағы жай... Бірақ салмақ түсетті сіз ғой? Салмақ түсетті. Жаңағы негізгі жай малтудың несімен, киіммен малтудың бұнда, әскерленген киіммен малтудың және арқасында автоматы байланған түрінде олар малтуды өту керек. Бұл жерде де жаңа күштілік керек, шыдамдылық керек, жаңа сонды сияқты. Жалпы осы жылда онлайн форматта бар ма жүзу? Онлайн форматта жоқ, оны алып тастаған.
лайбын несінде жоқ. Бізде, бізде әскер спортклубтар федерациясы бар республикада. Солардың жаңаға комитетпен, спорт комитетмен бірлескен жоспар бойынша бізде Қазақстанның жаңа чемпионат өтеді, Қазақстанның кубогы өтеді. Сонда біз балаларымызды осы федерацияның арқасында балаларымызды соған қатыстырып отырмыз. Сондағы жетістікке жеткен жетістіктері. Балалар көргеннің бір жағына қызықты да жаңа. Күнделікті малтуды көресіз ғой, балалар жаңа малту киіммен түскен. А мында уже әскери киіммен суға түсіп арқасында автоматпен малту деген өзі басқа да сезім болды балалар. Әмір, қанша жыл болды осы спорт клубтың әскери спорт клубтың мүшесі ретінде? Осы мүшеде мен жылдан астым. Жылда көптеген жетістіктер жетіп, Қазақстанның түрлі-түрлі қалаларын көріп шықтық. Және де жаңа достар таптық. Осы жүзу, иә, және өзің ұнайды ғой жалпы. Иә, иә. Оның одан кейін қай сайыстарға қатысасың? Әлде тек қана осы сайысқа ма? Жоқ, атудан, жүгіруден, әскерленген жүзуден және де көптеген сайыстарға қатысам. Серігаға қарап отырсақ, сізге ірге жалпы жас қыранның енді алдыңғы толқын ағалар десек те болады ғой. Мына отырған оқушылардың жігіттері мен қыздардың әскери маман таңдаған жандар бар ма? Осы жас қыран спорт клубына келгеннен кейін сол әскери бір мамандыққа қызығушылық артып. Жақсы, біз бізде міне қала бөлімінде әскери спорт клубтар бар ғой. Соның федерациясы. Біз жылда соған өзіміз не жасап отырамыз. Сонда біздің осы әскери патриот клубтар тәрбиеленушілердің 70-80 пайызы ол әскери жоғарғы оқу орындарында бар. Немесе жаңа ішкі істер жаңа оқу орындарына барады. Академияларға. Міне біз биылдың өзінде мысалы мезім мектебінде екі оқушым жоғарғы әскери оқу орнына түсіп отыр. Ол да жас қыраннан шыққан. Сол сияқты басқа мектептерде клубтардағы оқушылар, тәрбиеленушілер солар да жаңағы әскери оқу орнына. Сондықтан балалар онда тәрбиеленген балалар негізі сондай бағытта жаңағы сондай бағыттағы оқу орындарына барады. Ол да біріншіден балаларға деген бағыт-бағдар беру несі де сияқты. Балаларды сол жолға нетіп, болашақта өзінің бір мамандық таңдауына да үлкен бір себебі тигізе отыр. Аида Амирова, расскажите, пожалуйста, что вас мотивирует, на кого вы равняетесь? Мен өзімді Серік Асойшын жүрісіне қарап, мысалы ол үлкен кісі болса да бізді әрдайым қолдап жүреді. Сол кісі мотивирует етеді. Және де мотивирует етін ол менің отбасым. Отбасым маған үміт күтеді. Солардың үмітін ақтау үшін. Ал сіз? Мен осы жас қыран клубына қатысқан. Бұрында қатысқан осы апай ағаларымыз мені мотивирует. Және де оларға қарап, мен де осы алдыға ұмтылғым келеді. Олардың осы сайыстарын көрсеткен жақсы көрсеткіштеріне қарап, мен де олар сияқты сондай жетістіктерге, көрсеткіштерге жеткім келеді. Серігаға жалпы, жас қыран әскери спорт клубы неше жыл болды жалпы? Қанша жыл болды құрылғанда? Енді жас қыран әскери клубы 2008 жылы құрылған. Жаңағы Шәкәрім атындағы 12 жыл болды дейсіз ғой. Шәкәрім атындағы көпбейінді гимназияның базасында біз оның алдында да біз спорттық сайыстарға жаңа кіріп жүргенбіз, бірақ енді сонда мақсатым болған осы клубты құрып балаларымды бір жерге кішкене республика көлеміне шығарсам деген арманым болған. Сол арманыма бүгін таңда мен ойлаймын жеттім деп. Өйткені мені жеткізген осы менің оқушыларым, осы менің тәрбием, сол клубта тәрбием жүрген. Бүгін ауыз толтыралық та жетістіктеріміз бар. Өйткені жас қыран халықаралық, республикалық көлемдегі өзінің жетістіктерімен және оқушыларымыз жаңа өзіңіз айтқанда жоғарғы әскери оқу орындарына түсу жылдан жылға өсімі пайда болуда. Бұл да балалардың осы бағыттағы бір қызығушылықтарының бары. Екінші, балалардың осы клубқа келуі ол да бір қызығушылық. Значит, спортта және клубқа деген бір қызығушылықтарының арқасында осы клубта. Өйткені бүгін таңда жас қыран өзінің бір жеткен бір деңгейіне, жетістігіне жетті деп ойлаймын. Вот наблюдаете ли вы изменения вот в характере своих учеников? Иә, оны біз балалардың осы тәрбиеленушілер жас қыранға келген кездегі мінез құлқын қандай. Және олардың бір жылдан кейін жаңағы айтып отыр ғой, мен 3 жыл
үш жыл осы жас қаран клубында үш жылдан кейін қандай мінез құлқы, осының бәрін біз сараптап отырамыз балалардың. Өйткені өзгеше өзгеру бар балаларда, қалыптасу деген бар балалардың өзінің бір осы қазіргі неге шыдамдылыққа, жаңағы жігерлікке, қайсарлыққа, ойлау қабілеттерінде бәрінде өзгешеліктер байқалады. Әмір, өзіңізден бір өзгешелік байқадыңыз ба бойыңызда? Өзгешелік қандай едіңіз қазір? Өзгешелік байқалады, бірақ сырттан жақсырақ көрінеді деп ойлаймын. Өзім бірақ кішкене шыдамды, патриоттық сезім кішкене қаттырақ оянды деп ойлаймын өзімді. Сіздерге не берді осы әскери клуб? Әскери клуб бізге тәрбие берді, және де болашаққа бағдар берді. Және де жаңа достар берді. Бұл біздің тағы да бір отбасы сияқты болып кетті ғой. Себебі біздің қасымызда осы қасымыздағы достарымыз біз әрқашан бір бірімізді қолдап көмек береміз. Екінші бір айта кетейін дегенім, осы Айбын әскери спорттық сайысына қатысты. Бұл жаңғыз жасқа, бұл Шығыс Қазақстан намысын қорғаны әрбір клубтардан жиналған. Осының өзі балалардың бір-біріне, жаңғыз бір мектептік емес бұл, әр мектептен жиналған оқушылардың құралған құрама команды болғандықтан, балалардың арасында да міне бір қарым-қатынас, бір жолдастық деген сияқты сондай нелер өзі пайда бола бастады. Ол да үлкен балаларға үлкен көмегін тидіреді деп ойлаймын. Дорогие телезрители, наш коллега из Соединенных Штатов Америки отправил нам специальный видеоматериал. Давайте посмотрим вместе, а потом уже продолжим нашу беседу. Пандемиядан жапа шеккен орта және шағын бизнес өкілдері аз емес. Індеттің таралуына шек қою үшін жергілікті әкімшіліктер арнайы шектеулер мен тәртіп ережелерін енгізген. Бизнес өкілдері бұл шектеулерді бұзбау үшін түрлі амалдарға барып жатыр. Мәселен, мана кафе иесі өзіне тиесілі автокөлік тұрағын тамақтанатын аумаққа айналдырған. Вашингтон қаласы ережесіне сай далада тамақтануға шектеу жоқ. Вирджиния штатының ережесінде ғимараттың ішінде тамақтануға рұқсат, дегенмен қонақтардың дене қызуы әдеттегіден жоғары болмауы тиіс. Ол үшін әр ғимаратта дене қызуын өлшейтін құралдармен жабдықталған. Сонымен қатар тұтынушылар арасында 2 метр қашықтықты сақталуы тиіс. Дүкендер де ережелерді қатаң сақтайды. Әрбір ұсталған себептен кейін ол міндетті түрде залалсыздандырылады. Менің мақсатым осы жерде ұсталған себептерді реттеп, әр тұтынушылардан кейін санитайзермен залалсыздандыру. Бұл дүкенге бетпердесіз кіруге болмайды. Дегенмен бетпердені ұмытқан жағдайда біз тұтынушыларға тегін бетперде ұсына аламыз. Ең бастысы тұтынушылардың қауіпсіздігі, дейді Даниэл. Дүкен ішінде ара қашықтықты ұстау үшін арнайы белгілер қойылған. Фитнес саласы да адамдар арасында қашықтықты сақтау үшін кейбір құрылғыларды істен шығарып қойған. Ринат Кемешов, арнайы семей телеарнасы үшін Арлингтон және Вашингтон қалаларынан. Ринат Кемешов, жерлесіміз Американың астанасы Вашингтон қаласында, жалпы сақтық пандемия байланысты сақтық шаралары қандай, сақталып жатқан жайлы бейнесюжет жіберген болатын. Алғысымызды білдіреміз. Ал Серік аға, енді студиямызға келіп оқушыларыңызбен өте тамаша бір сұхбат болды деп ойлаймын. Жалпы Жас Қыран әскери спорт клубының жетістіктері туралы айттыңыздар. Бұл жастарға не берді, қандай мотивация берді болашақ өміріне, сол туралы жақсы айтып өттіңіздер. Енді айбынды үлкен сәттілік тілейміз сіздерге, жеңіске жетуге тілектеспіз. Үнемі сіздер енді облыста да алда келе жатқан команда ретінде жақсы білеміз. Өздеріңіздің біздің студияға келгеннен көрермендерге айтар тілектеріңіз болса. Енді көрермендерге, семей жұртына бірінші денсаулық тілеймін, екінші табыс тілеймін осы семей жұртына, үлкен жетістіктер тілеймін. Және тағы мен осыны енді пайдалана отырып, біз биылғы алғаш рет Айбын онлайн форматында біздің үлкен сайысымыз, республикалық сайысымыз басталды. Осы сайыста да бізді семей жұрты бізді қолдайды деп ойлаймыз. Өйткені бұл сайыстың тағы бір ерекшелігі көрерменнің несін жинау болатын. Осы жерде де біз семей жұртына үлкен сенім артамыз. Семей жұрты осы Айбын ойында Жас Қыран әскери патриоттық клубын қорғайды деп ойлаймыз. Және биылғы Айбын онлайн форматына қатысатын барлық қатысушыларға сәттілік, жеңіс тілеймін. Әмір, өзің қандай тілегің бар? Осы семей қаласының тұрғындарына тек қана
ашығаспан денсаулық тілеймін, және жұртымыз аман, еліміз тыныш болсын. Мен бізде осы қолдап отырғандарға бірінші реттен рахмет айтқым келеді, және де бізге үлкен сәттілік тілеймін, біздің қолымыздан келеді. Бәрекелді. Тек қана жеңіске жетіңіздер, жеңіс тілеймін сіздерге. Ассаламу алейкум, алаш жұрты, қайырлы күн, құрметті семейліктер. Семей телеарнасының тікелей эфирінде Сәлем Семей бағдарламасы. Біз талшын әріптесіміз екеуміз Сәлем Семей бағдарламасын әрі қарата жалғастырамыз. Арнамызға жаңа қосылған көрермендерге қайырлы күн дейміз. Да, мы говорим доброе утро всем, кто присоединился к нам после короткометражного мультфильма. Сейчас после прогноза погоды продолжим нашу беседу с нашим гостем. Прогноз погоды на 30 сентября. Карауле облачно, днем плюс 11, ночью плюс 2 градуса. Бобролы облачно, днем плюс 9, ночью 2 градуса выше нуля. Бескарагая дождь, днем плюс 10, ночью плюс 3 градуса. В Бородулихе дождь, днем плюс 9, ночью 3 градуса со знаком плюс. Колбатал дождь, днем плюс 13, ночью плюс 4 градуса. В Копекте ожидается дождливая погода, днем плюс 12, ночью 3 градуса выше нуля. В Урджаре облачно, днем плюс 13, ночью плюс 4 градуса. В Ахсуате ожидается облачная погода, днем плюс 11, ночью плюс 3 градуса. В Айгузе облачно, днем плюс 12, ночью плюс 2. В Курчатове дождь, днем плюс 11, ночью плюс 6 градусов. В Усть-Каменогорске дождь, днем плюс 12, ночью 4 градуса выше нуля. В Семи ясно, днем плюс 9, ночью 0. Құрметті көрермендер, бүгін күнге арналған ауа райы мәліметімен танысып болдыңыздар. Бағдарламамызды әрі қарата жалғастырамыз. И у нас сегодня в гостях Айнур Серикбаева, главный специалист эпиднадзора Семейского городского управления контроля качества и безопасности товаров и услуг. Добрый день. Қайырлы күн, қош келдіңіз. Құрметті көрермендер, біздің тікелей эфирде телефон нөмірі 3415-64 екен. Естеріңізге сала кетейік, жөн санап отырмыз. Расскажите, пожалуйста, о своей работе вот во время пандемии. Как вы сейчас работаете? Да, действительно, этот год для всей республики, для всего мира даст, ну, таким, как сказать, очень даже тяжелым годом удался, да. Поэтому сейчас наступил вот сезон осени. Осень – это пора, конечно, простудных заболеваний, инфекционных заболеваний, в том числе ОРВИ и гриппа. Ежегодно, да. Вообще по структуре инфекционных заболеваний вирус гриппа, он занимает такой большой удельный вес. Удельный вес занимает 90-95%. То есть ежегодно в ноябре, в основном в декабре отмечается пик заболеваемости ОРВИ и гриппом среди населения, отмечается повышение контрольных уровней, мы вот назначаем, постановлением главного госсанврача города Семей ограничительные мероприятия по городу Семей. В этом году наряду с текущей ситуацией по коронавирусной инфекции по городу, да, ведется масштабная работа по подготовке к сезону ОРВИ, гриппа и коронавирусной инфекции. Вообще вот эта коронавирусная инфекция, да, вот возбудитель коронавирусной инфекции, вот и гриппа, они объединяют общую группу. Они все относятся к группе острых респираторных вирусных инфекций. Но, да, есть по клиническим проявлениям, они схожи друг с другом. Отличить их, есть свои ряды клинических, например, проявлений, например, коронавирусная инфекция, у него вот инкубационный период, чем у гриппа, подольше. И поэтому, а грипп вообще, она быстро распространяется, чем коронавирусная инфекция. Поэтому у нас сейчас, да, ведутся работы сперва. Каждый год у нас по сезону вот, гриппа, ОРВИ, у нас делится как предэпидсезон и наэпидсезон. То есть предэпидсезон у нас ведутся подготовительные работы по ОРВИ и гриппу. Это с 1 октября по 1 декабря. А в этом году, наряду с коронавирусной инфекцией, эти работы сдвинулись вперед на 15 дней. То есть мы рано начали. С 15 сентября уже у нас стартовала кампания иммунизации на основании постановления главного государственного санитарного врача Республики Казахстан за номером 51 от 5 сентября 2020 года у нас стартовала кампания иммунизации. То есть мы уже охватываем наших ослабленных
людей, это у нас группа риска, так называем, эти люди у нас на бесплатной основе прививаются пораньше против гриппа. Mm-hmm. Сейчас уже вот 19 тысяч доз мы получили в город Семи, нам выделили на бесплатной основе за счет средств местного бюджета. Mm-hmm. И уже прививаем. Уже на сегодняшний день, с 15 сентября, мы привили 14 тысяч человек уже. А каковы вот симптомы вот вируса гриппа отличаются? Какие симптомы есть? Вот, например, простонародье, например, вот говорят... То есть температура, да? Да, конечно, вот температура сперва. Ну, видите, в коронавирусной инфекции есть бессимптомные носительства. То есть человек, он даже не подозревает, что он болеет, да. При том... То есть он может подумать, что это просто обычный грипп, да? Ну, вот, например, каждый год люди говорят, там, тоже слышите, вот я заболел гриппом. Угу. Говорят, я простудился, у меня вот легкое недомогание, простудился, у меня грипп. Угу. Грипп нет. Есть ОРВИ, вот эта группа ОРВИ, она объединяет вот острый респираторный вирус. Есть свыше 200 видов вирусов. Угу. Грипп один из вирусов. Угу. Грипп есть, парагрипп, аденовирусный, вирусная инфекция, РС-вирусы. Свыше 200 и коронавирусная инфекция, вот, туда входит вот, группировка ОРВИ, да. А грипп, он между собой еще делится на грипп типа А, Б, С. Наиболее тяжело протекает грипп типа А. Тымауға қарсы екпе салып жатыр, пайдасы қандай. Жалпы кейбіреулер айтады, осы тымауға қарсы екпені алса, демек, коронавирусқа да бір пайдасы болуы мүмкін деген сияқты, алдын алу мүмкін деген сияқты бір ойлар айтылып жатыр, иә? Жоқ, бұның коронавирусқа ешқандай қатысы жоқ. Біздің қорқып отырғанымыз наслоение болу мүмкін. Мысалға қазір өзі итак жедел респираторный вирус жұқпалы тұмаулар сезоны және коронавирустың екінші толқыны күтілуде деп айтып жатыр. Сонда көрдіңіз бе, коронавирус болса, грипп болса адамға қабаттасып әсер етеді. Сондықтан әртүрлі вирустар, бұл именно на вирустың құрамында, ой, вакцинаның құрамында нақты гриппқа арналған вирустарға ғана бар. Яғни мысалға былтыр бізде Б түрі, А түрі, H1N1, H3N2 деген түрлері циркулировать етті, соған қарсы ежегодно вакцина дайындалады. Яғни бұл вакцина тек гриппқа ғана тиімді. Коронавирусқа қатысы жоқ. Әрине адам грипті алғандықтан хотя бы бір инфекциядан болса да өзін қорғай алады. Сондықтан өте маңызды вакцинироваться екен. Ал мүмкін тымаудың арты немесе ОРВИдің арты коронавирусқа әкелуі мүмкін ғой? Жоқ, әртүрлі. Қоздырғыштары әртүрлі. Мында, видите, мысалға адам тұмаумен ауырса, кейбірі ойлайды, жай суық тиді, бір-екі күн үйде боламын, жазылып кетемін деп. Бұның салдары өте ауыр. Оны ажырату үшін лабораторлық диагностика керек. Мысалға грипп қасы тапсырсаңыз, ПТР әдіспен анықтаймыз. Яғни гриптің қай түрі грипп екен. Егер ОРВИдің жаңа мен айтып кеткен түрлері бар, оны люм әдісімен анықтайды. Яғни сіз мысалға гриппқа өзіңізді бір ем алсаңыз, оның өзінде, мысалға, грипті дұрыс емделмеген адам, мысалға, самолечениемен көп адамдар заниматься етеді, оның салдары атитқа, пневмонияға, менингитқа, синуситқа, сондай әртүрлі ауруларға әкеп, тіпті өлім жағдайларына әкеп. Жыл сайын әлем бойынша тұмаудан 0,2% адам көз жұмады. Бұл барлық жұқпалы аурулар ішінде осы тұмау, жедел респираторный вирус жұқпалардың өте үлесі зор әрі көп кездесетін ауруқтар. Мысалға бізде мысалға тарихтан білсек те вспышкалар болды, испанка гриптары. Тұмаудан сондықтан сақтанудың жолы ең тиімді әдісі ол вакцинация. Кейбір адамдар тағы айтады, міне біз прививка алдық, былтыр тұмауға қарсы, бірақ мен бәрібір тұмаумен ауырдым дейді. Айтып отырмын ғой, бұл тек тұмауға арналған вакцина, ол кісі басқа ОРВИдің түрлерімен ауыруы мүмкін. Жаңағы мен айтып кеткен. Бірақ барлығын бірдей тұмау деп қабылдау мүмкін дейсіз ғой. Барлығы простонародье тұмаумен ауырдым, грипп деп айта береді. Бірақ оның өзіндік түрлері бар. Көріңіз, оның аражігін, мысалға сіз тұмауға қарсы алдыңыз, бірақ вирустың басқа түрлеріне қарсы алған жоқсыз. Бірақ ең ауыр түрі ол тұмау. Қалған ОРВИдің түрлері жеңіл түрде өтеді. Ең бастысы тұмауға вакцина алған дұрыс. Вот помимо лекарств, как, скажите, пожалуйста, можно поддерживать свое здоровье? Ведь, как правило, вот, лекарства имеют свойство не только лечить, да, но и калечить вот, людей. Это, наверное, сейчас этим вопросом задаются многие телезрители наши. Поэтому можете, пожалуйста, на этот вопрос ответить. Вообще есть специфическая и неспецифическая профилактика инфекционных заболеваний. Специфическая – это вакцинация. Считается наиболее эффективным методом защиты от инфекции. Да? Вот вакцинация против гриппа – самая оптимальная, самая
Вот оптимальный вариант привиться. Да, вот и люди, да, в основном, я же говорю, еще раз отмечу, это вирусная инфекция. Люди самолечением дома занимаются, принимают антибактериальные препараты, антибиотики применяют. Это неправильно, потому что это вирусная инфекция. Антибактериальные, они от бактериальной инфекции. Например, вот эти антибактериальные препараты должен назначить врач. Назначает врач, исходя из состояния здоровья пациента. Вирусные инфекции при осложнении могут привести к бактериальным последствиям. В этом случае, да, назначают антибиотики. Вот поэтому у нас в аптеках спрашивают рецепты, чтобы люди самолечением не занимались. То есть во всех проявлениях болезни нужно обращаться, тем более с такой ситуацией, по коронавирусной инфекции, по сезону гриппа ОРВИ, необходимо обратиться к профильным специалистам, медицинским работникам. Ни в коем случае нельзя заниматься самолечением. Это никак можно туда, можно только ухудшить свое здоровье. А что вы скажете вот насчет того, которое вот, говорите, что самолечением все занимаются дома, и вот все люди, которые принимают сами дома, вот Зитман, допустим, Трихопол, вот эти вот антибиотики, как они влияют на здоровье, скажите, пожалуйста. Они вот, видите, человек от вирусной инфекции, например, болеет, человек не излечится, что он принимает Зитмак, это строго под наблюдением, под назначением врача должно это все приниматься. Поэтому, ну, можно укреплять иммунитет. Укреплять иммунитет, вот сейчас получается сезон от осени, да, когда пора тогда, когда вот у человека вот иммунная система ослабевает, более уязвим к различным инфекциям. Цивитаминизация, укрепление организма, здоровый сон, здоровый отдых, и как-то спать вовремя, работу нужно как-то распределять. Это все зависит на иммунную систему человека. То есть не напрягаться, не нервничать, это все, конечно, зависит. Можно также, да, цивитаминов много у нас, цитрусовых фруктах, можно укреплять, цивитамины применять, комплекс витаминов можно также применять, да, укреплять иммунную систему человека. Расскажите, пожалуйста, как вакцинация влияет на здоровье человека, вообще на людей в целом, и кто входит вот в группу риска? Сезонная вакцинация у нас уже проводится свыше 50 лет. Миллионы людей ежегодно получают вакцинацию против гриппа. Каждый год ежегодно национальные органы проверяют изучение вакцины, выдают лицензию затем. Она, то есть, полностью проходит сертификацию, стандартизацию, имеет свою лицензию, только потом приходит к нам для использования. Побочных эффектов не было. То есть после побочных эффектов, после вакцинации у нас таких случаев регистрации не было. Но перед тем, как ставить вакцинацию, человек проходит доврачебный осмотр. То есть медицинский работник проверяет, если у человека имеется температура, имеется аллергический компонент на куриный белок, то есть еще люди, у которых есть неврологические заболевания, кожные заболевания, дерматиты, им противопоказана вакцинация. Если, не дай бог, такие люди, конечно, получат вакцинацию, то могут быть проявиться проявления. Поэтому таким людям противопоказана вакцина. Вакцина ставится, да, на бесплатной основе. Согласно нашего приказа министерства здравоохранения 126-го, группе риска. В группу риска входят лица, дети, сперва это малыши, от 6 месяцев до 2 лет, 11 месяцев, которые часто болеют. Беременные женщины во втором и третьем триместре беременности. Также дети и взрослые, которые находятся с хроническими заболеваниями на Д-учете. А также дети закрытых учреждений, это детские дома наши, школы, интернаты, они обязательно. А также, да, есть у нас еще дома престарелых, есть дома у нас для инвалидов с психохроническими наклонностями, для них тоже проводится на бесплатной основе. Вот это группа риска. Кстати, да, еще медработники есть первичного звена. Для вот этих категорий лиц вакцинация проводится на бесплатной основе. Для них вот за счет местного бюджета в наш город выделено 19 тысяч доз. 19 тысяч доз. Вот эти маленькие дети, малыши у нас от 6 месяцев до 3 лет, они прививаются двукратно.
по 0,25 мл они двукратно прививаются. Все остальные однократно. Вообще защитное, оно через 8-12 дней после введения вакцины у человека вырабатываются антитела против вируса гриппа. Вот эти антитела действуют у человека на один год. Один год, то есть прививаться нужно ежегодно. Если в прошлом году получили, в этом году необходимо заново получить вакцинацию против гриппа. А сапасы қандай жыл болса, екпен? Ага, сапасы жыл сайын бізге Ресейден Гриппол плюс атты вакцина әкелінеді. Жыл сайын осы екпенмен біз жұмыс жасаймыз. Сапасы бойынша ешқандай халықта шағымдар жоқ. Және де ешқандай жаңағы иммунизациядан кейінгі әсерлер тіркелген жоқ. Және мен айтып кеткенде, ол сапасын тексеретін арнайы мекемелер, ұйымдар, СОКСР лицензия береді, барлық сынақтан өтті, адам ағзасына зиянсыз деген. Және де міне бізде жаңағы группа рискаға кірмейтін адамдар, ол кісілер ақылы түрде екпе ала алады, ақылы түрде екпені мына Гармония жеке меншік ұйымы, Достоевский көшесі 97 үйінде орналасқан, сол жерден Инфлювак атты вакцина бар, Нидерланды мемлекетінің вакцинасы, соны алуларына болады ақылы түрде. Және де тағы басқа бізде Хаким мекемесі және екінші поликлиника, осы мекемелер соны жоспарлап отыр, ақылы түрде екпе жасауға. Ол кісілер қазір закуп мәселесін шешіп жатыр, сол бойынша закупты шешкеннен кейін ол кісілер де ақылы түрде. Былтыр жылғыдан қарағанда көп пе жалпы екпе алушылардың саны, артты ма? Жыл сайын біз халықтың, семей халқын 10% егеміз. Былтыр бізде қала бойынша 36 мың адам егілген болатын. Биыл енді басталды ғой, 15-ші сентябрьден бастап, қала бойынша 14 мың адам бесплатна түрде егілді, және 500-і ақыл түрде егілді. Бұл бүгінгі күнгі мәліметтер. Бірақ күнделікті біздің мекеме мониторировать етеді. Келіп отырған, қаншалықты адам егіліп жатыр, кім егіліп жатыр, мен өзім мониторировать етем. Сонда жаңағы бірінші поликлиникалармен жұмыс істеген кезде ол кісілердің айтуы бойынша халықтың сұранысы биыл ерекше көп. Әсіресе мына егде жастағы кісілер көптеп келуде екпе алуға. Бүгін биыл сұраныс ерекше осы екпелерге. Енді мысалы екпеге қарсы да, егер мысалы халық қалаулылар қарсы бір пікірін білдіріп жатыр, бұл дұрыс емес. Мысалы мүгедек болып қалуы мүмкін балалардың мысалы бір фактілерді келтіріп жатты, иә, мысалы осы мәселе туралы айтып өтсеңіз. Ол кісілер ол тірі вакциналарға келтірген шығар. Ол да противники вакцина они есть. Они в основном есть у нас также календарь профилактический прививок, жаңағы екпе алатын кішкентай балалар. Иә, сол кісілерге көбінесе қарсы пікір білдіреді. Міне біз екпе алдық, баламызды жүрмей қалды, аяғы ауыр қалды деген сияқты. Иә, ондай пікірлер бар, ондай, бірақ ондай нақты ол ғылыми негізделмеген пікірлер. Яғни оны мысалға бізде қазір тіркелген болса, мысалға жалпы гриппті алайық, грипп бойынша ондай пікірлерің болған емес. Көбінесе жаңағы календарь профилактика бойынша алатын балаларға айтады, ал егер мысалға ондай пікір тіркелген жағдайда оны НППИ дейді, неблагоприятное проявление плюс иммунизация, бұнымен осы істің туындауына мамандар айналысады. Яғни бұл мамандар педиатрлар, аллергологтар, иммунологтар, эпидемиологтар, инфекционистер. Осындай жағдай тіркелген жағдайда коллегиально осы зерттеумен айналысады, осындай жағдайын туындауына. Біздің қаламыз бойынша мұндай жаза профилактикалық прививкалар бойынша да, тұмау бойынша да ондай жағдайлар тіркелген жоқ. Какие профилактические работы вы проводите, проводили? Профилактические работы, да, у нас в этом году немножко пораньше начались, с 15 сентября. Вот ведем ежедневный, уже с 1 октября будем вести ежедневный мониторинг заболеваемости ОРВИ и гриппа. Проводим ежедневный мониторинг также иммунизации населения. Проводим санитарно-просветительные работы наряду с ОРВИ, а также с коронавирусной инфекцией. Также вот сейчас в данный момент готовятся дополнительные койки, стационары для больных с коронавирусной инфекцией. Также для отдельных
объектов, например, для объектов образования, здравоохранения, согласно наших постановлений, согласно наших приказов, есть свои, как сказать, проводимые работы. То есть, например, возьмем, если это объекты здравоохранения, они готовят свои койки, дополнительные койки для больных с гриппом, с ОРВИ также. А если это уже объекты образования, то они готовят ежегодно, они мониторируют среди сотрудников, среди детей. Если люди с катаральным проявлением, если такие люди у них есть, они отправляют их домой, не допускают. Также есть общие профилактические мероприятия, которые должен соблюдать каждый человек. Это и спасет как бы от вирусных инфекций, ну не спасет, но как бы есть профилактические мероприятия, это, конечно, одинаковые с коронавирусной инфекцией и у гриппа, потому что это все воздушно-капельные инфекции. Это, конечно, масочный режим. Масочный режим, соблюдение социальной дистанции. По мере возможности не соблюдать места скопления людей, где вот люди много ходят, нельзя вот ходить. А также необходимо тщательно мыть руки, обрабатывать, пользоваться кожным антисептиком. Они сейчас все в достаточном количестве, и маски, и антисептики. А также прививаться против гриппа. Пока по коронавирусной инфекции у нас разрабатываются вакцины, ведутся переговоры с соседними странами. Это все на научном уровне делается. Пока да, нужно, необходимо прививаться от гриппа, будем защищенными хоть одного, от одной инфекции. Если человек от гриппа получит вакцину, он, да, вот какая польза есть. Человек не заболеет гриппом, либо он перенесет его в легкой форме. Потому что организм человека уже будет готов к встрече нового вируса. Бір жылға дейін. Приобретенный иммунитет, он непродолжителен, сондықтан бір жылға жарайды. Және де, мына гриптің неге үшін жыл сайын екпе жасаймыз, айткені, тұмау вирусы саға не исчез с лица земли. Почему? Потому что это такой коварный вирус, который ежегодно мутирует. Он меняет свои штаммы ежегодно. Поэтому, например, былтыр бізде қандай жылдарда бізде жаным айттым ғой, ПТР әдісімен не алады деп зерттеу жүргізгенде, халық арасында, мысалы, Қазақстан бойынша қандай штамдар кездесті. Сол штамдарды жинайды, оны арнайы ұйым бар, АқШ-та CDC, Атланта ұйым, Атлантаға жібереді. Атланта қандай штамдар болды, келесі жыл эпидсезонға сол штамдарға не жасайды, вакцина жасайды. Сондықтан құрамын өзгерті отырады вакцинаны, штамдарға байланысты. Сондықтан ежегодно алу керек вакцинаны. Және сіз жақсы айтып өттіңіз, жалпы сақтансаң сақтай дейді, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде деп жатамыз. Сондықтан да әрқашан да санитарлық талаптарды сақтап, адамдар көп жүретін жерде мейлінше сол жерде жүрмеуге тырысуымыз керек сияқты, бірақ мүмкіндік болып жатса. Әрине, қазір жағдайда көп адамдар енді автокөлік болмағандықтан қоғамдық көліктерде адам саны көп екенін жақсы білеміз. Десек те, мейлінше сақтанған дұрыс сияқты деп ойлаймыз. Кейбір адамдар қазір велосипедке мысалы ауысып жатыр. Бұл енді өзінің жеке басының гигиенасы, әрі денсаулығын жақсарту бойынша шаралар ғой. Енді бүгін алтын уақытыңыз бөліп студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Жалпы қандай жоспарлар бар, халыққа тілек айтсаңыз? Не, алда биылғы жыл расымен де оңай болмады. Сондықтан әр халыққа жалпы денсаулық тілеймін. Осы қиын жағдайдан аман есен шығатынымызға сенімдімін. Және ең бастысы, әр адам өзінен бастау керек. Яғни тіпті қонақтар болса да, мерекелік жиындарға бармаңыздар, өзіңізді, өзінің ата-аналарыңызды, әсіресе егде жастағы адамдарды, қарт адамдарымызды бағалайық, ондай жерлерге жібермейік. Және де ең бастысы жаңағы масочный режим, және үйдің өзінде сақтайтын талаптар, жаңағы влажный уборка жасап отырайық, жиі желдетіп отырайық, күніне 2-3 рет. Және де жаңағы жұмыстан келгенде, даладан келгенде ең бірінші кезекте қолды жуып, жақсылап обрабатывать етіп, және де мұрын мен тамақты 2-3 реттен шайып отыру керек. Өйткені бірінші входные ворота. Обычная вода, да? Да, обычной водой промывать. Вот это полоскать нос и горло не реже 2-3 раза в сутки. Сондықтан бізбен жұмыстар жасалып отыр, әрине әр адам бірінші кезекте өзінен бастау керек. Осындай жұмыстар. Көп рахмет.